Қазақты танығың келсе, Абайды оқы деген сөз баршамызға таныс. Ал осы барлық болмысымен әлемге қазақты танытқан Абай туралы біз білмейтін деректер бар ма? Ендеше сол деректерге назар аударайық. Ең алғашқы деректі Абай есімімен байланысты. Азан шақырып қойған аты Ибрахим, ал әлемге әжесінің қойған атымен Абай есімімен танылғаны баршамызға мәлім. Ал енді бала күнде жеңгелерінің Телғара деп атағанын біреу білсе, біреу біле қоймас. Телғара деп аталу себебі Абай бала күнінде анасы Ұлжан мен Айғыз анасының ортасында екі ананың махаббатын теңдей еміп өскендіктен жеңгелер Телғара деп атаған екен. Тіпті ұлы қаламгер Мұхтар Әуезовтің өзі Абай жолдарының көпесін алғашында Телғара деп атамақшы болыпты. Абай бойындағы ерекше бір тағы тың дерек есте сақтау қабілетіне байланысты. Абай бала күнінде молдалардан дәріс алған кезде бір оқыған арабша дүниені сол сәтте жатқа айтып беретінмен және осы жаттаған дүниелерін қартайған кезінде де айтып беретінмен ерекшеленген. Сонымен қатар ақынның өлең жазу қабілетін, өлең жаза бастаған кезеңін біз кейбір деректерде бозбала шағынан деп айтылады. Ал деректерге сүйенсек, Абай ең алғашқы өлең жазуды 10 жасында бастаған екен. Ұлы ақынның бойындағы тағы бір таңғалдыратын қасиет бұл оның бала күнінен үлкен ел ісіне араласуы. 13 жасынан бастап әкесімен бірге жүріп, ел ішіндегі істерді атқарып, тіпті кейінірек Құнанбай әкесі ел арасындағы келісімдерді, тартыстарды өзіне шешуге рұқсат берген екен. 20 жасында 100-ден аса билер жиналған Семей съезінде төбе би боп сайланып, осы съезде 97 баптан тұратын заң ережесін Абай бастаған комиссия 3 күнде бастап шығарған екен. Бұл да біз таңғалатын деректердің бірі.